Бәріне сәлем! Учимся делать все каналына қош келдіңіздер. Осы видеода біз осындай әдемі, сонда сүйкімді жүзік жасайтын боламыз. Осы жүзігімізге қажет құралдар ол. Маржандар менде 10-ші нөмірлік. Және де бізге қырлы моншақтар қажет. Екі түсінен. Қырлы моншақ жасыл түсінен 12 дана қажет. Ал қызыл түсінен 3 данасы қажет. Қырлы моншақтың екі түрі де бір өлшеммен, ол екеуісі де 4 мм-лік. Және де бізге керегі ол леска. Менде осы жүзігіме леска шамамен 1 метр 30 сантиметр кетті. Ал сіздерде өздеріңіздің осы саусақтарыңыздың өлшеміне байланысты леска кетеді. Сол себепті неғұрлым көбірек алсаңыздар лесканы, соғұрлым жеткілікті болады. Бастапқыда былайынан өткізіп аламыз. Бір қырлы моншақ, бір маржан, бір қырлы моншақ, бір маржан осылай бірінен кейін бірін өткізіп, сонда 4 дана қырлы моншақ, 4 дана маржан өткіземіз. Содан кейін өзімізге ыңғайлы етіп түйін жасаймыз. Түйін жасап болған соң былайынан өткіземіз. Бір қырлы моншақ, бір маржаннан өткізіп шығарамыз. Енді осы жерде біз 3 дана маржан алуымыз қажет. 3 дана маржан алдық. Енді біздің 1 маржан, жаңа лескі жағымызға қарай өтеміз мында. 1 маржан, 1 қырлы моншақ, 1 маржан осылайына өтіп шығуымыз қажет. Міне, бізде не пайда болды. Енді қайтадан 3 дана маржан аламыз. Мінекей толығымен өтіп шықтым. Енді біздің лескамызды жоғары жақтан шығаруымыз қажет. Екінен өтіп шыққаннан кейін лайнан айналып келдім. Сосын лесканы былай осы жерден шығардым. Енді осы жерде біз бір қырлы моншақ, бір маржан, бір қырлы моншақ, бір маржан осылайша біздер 4 дана қырлы моншақ, 3 дана маржан алуымыз қажет. Және де біздің осы лескамыз жаққа қарай өтеміз. Мінекей. Содан соң біздің қырлы моншақ және де маржанымыз арқылы өтіп шығамыз. Енді осы жерде біз 3 дана маржан аламыз. 3 дана маржанды мінекей біздің леска жаққа қарай өтеміз. Сосын бар қырлы моншақ, одан кейін тағы маржан арқылы өтіп шығамыз. Мінекей біздің екіншіміз дайын болды, ал бізде сырғада үшеу. Үшеу. Сондықтан біз үшінші жағын істеу үшін, біздің осы қырлы моншақ пен маржандарымыз арқылы өтіп шығуымыз қажет. Тура алдыңғыдағыдай 4 қырлы моншақ, 3 маржан аламыз. Содан соң леска моншаққа қарай өтеміз. Содан соң қырлы моншақ және 1 маржан арқылы өтеміз. Әрі қарай қалай өтіп келгенін түсіндіңіздер деп ойлаймын. Тура осылай енді әрі қарай қайталап шығамыз. Толығымен өтіп шыққаннан кейін енді біздің лескамызды міне жерден шығарамыз мінекей. Жоғары қарай шығады. Осы жерде біз 6 дана маржан аламыз. Содан соң, мінекей шеткі маржанға қарама қарсы жатқан маржан арқылы жоғарыдан төмен өткіземіз. Содан соң, астындағы маржаннан және де жанындағы маржанын өткіземіз. Енді осы жерде қайтадан 6 дана маржан аламыз. Сосын тура алдыңғыдағыдай, мына жақтан біздің лескамыз шығып тұр, біз қарама қарсы жатқан
маржан арқылы өтеміз. Енді біздің дескімізді мына жақтан шығаруымыз қажет. Мінекен мына жақ бетке өттім, бұлайынан айналып алып келдім. Енді бұл жақ бетке де осындай мінеке жанындағы маржан арқылы шығарамыз дескімізді. Содан соң тура алдыңғыдағыдай 6 маржан аламыз. Мінеке 6 маржан тура алдыңғыдағыдай өтеміз. Және келесінде тура солай өтіп шығамыз. Мінекей толығымен өтіп шықтым да, сосын лесканы лайнан айналдырып әкелдім. Мінекей нар жақтан. Біздің лескамыз, мені жасыл біздің қиықшамыздан шығып тұр. Енді осы жерде біз қызыл түстінен аламыз. Қырлы моншақ. Және де жасыл моншағымызды қарама қаршысы жатқан жасыл моншақ арқылы өтеміз. Содан соң, қайтадан біздің қызыл моншақ арқылы өтеміз. Сосын біздің жасыл моншағымыз арқылы қайтадан өтіп шығамыз. Сонда мінеке үстіңгі жағына біздің қырлы моншағымыз тұра қалды. Мына жерде лескамыз кішкене көрініп тұр, енді оны көрсетпеу мүмкін емес. Леска өз санын келтіріп тұрады деп айта салайық. Енді осы жерде біздің маржандар арқылы шығуымыз қажет. Мінекей лесканы бұлайынан әкелдім. Сонымен біздің жасыл моншақтан лескамыз шығып тұр. Енді осы жерде тағы да қызыл біздің қырлы моншағымызды алып, қарама қарсы жатқан моншақ арқылы өткіземіз. Мінекей енді лескамызды біз 6 дана маржанымыздың екіншісінен шығарамыз. Мінекей екіншісінен шығып тұр. Енді осы тұста біз 3 дана маржан алуымыз қажет. Мінекей 3 дана маржан алдық. Енді біз лескамыз жаққа қарай өтеміз, және келесі маржан арқылы өтеміз. Енді 2 дана маржан аламыз. Енді біздің алдыңғы 3 дана маржанымыздың біреуісінен және де леска шығып тұрған маржан арқылы және келесі маржан арқылы сонда 3 дана маржаннан өтуіміз қажет осылайша. Қайтадан 2 дана маржан аламыз. Одан кейін мінекей жанындағы леска шығып тұрған маржан және келесі маржаннан өтеміз. 2 дана маржан аламыз. Жанындағы маржан шығып тұрған және келесі маржаны. Осы жерде бірден астыға өтіп кетсеңіздер де болады. Тура алдындағыдай мінекей 6 дана маржанымыздың екіншісінен лескамызды шығаруымыз қажет. Осы жерде енді 3 дана маржан аламыз. Сосын 2 маржан өтеміз. 2 дана маржан аламыз. Сосын жанындағы леска шығып тұрған және келесі маржаны өтеміз. 2 маржан аламыз. Жанындағы леска шығып тұрған және келесі маржаны. Тура осылай екінші беттен де өтіп шығамыз. Мінекей толығымен бітірдік, екі жағымда бітірдім мен. Осылай болып шықты. Енді лескамызды мен жақтан шығарамыз маржаннан. Сосын енді осы жерде біз жүзігімізге біз осындай қалайтын болып белбеу деп айтамыз, сонда жасау керек. Ол үшін біз 3 дана маржан аламыз. Кейінде біздің лескамыз жаққа қарай өтеміз қажет. Содан соң 2 дана маржаннан өтеміз. Қайтадан 3 дана маржан аламыз. Содан соң лескамыз жаққа қарай өтеміз. Одан кейін 2 маржан арқылы өтеміз. Үш дана маржан аламыз. Содан соң лескамыз жаққа қарай өтеміз. Міне, осы
осылай әрі қарай тоқимыз. Мінеге осылай істеп болғаннан кейін енді өлшемін көру керек. Мінеге шамамен менде дайын болған сияқты. Енді осы жерде екі жақты қосуымыз қажет, ол үшін мен бір дана маржан алам. Мінеге лескіміз нәбеттен шығып тұр, яғни осы беттен, мінеге он жақтан сол жаққа қарай өтеміз. Біздің маржанымыз арқылы. Және де тағы бір маржан алам, одан кейін біздің осындағы орталығы маржан арқылы өтеміз. Енді маржандарымыз арқылы өтіп жоғары қарай шығуымыз қажет, бізге түйін жасау қажет. Сол үшін жоғары шығамыз. Енді тұтатқышпен ол қалған лескімізді тұтатамыз. Мінекей, осымен біздің осында әдемі жүзігіміз дайын болды. Мінекей, мен бұл жүзікті желбезекті жүзік деп атайтын болам. Себебі, мына жерде балықтың желбезегіне ұқсайды мыналар желбезектер. Екі шетінде. Сол себепті мен солай атайым деп шештім. Мінеке біздің жүзігімізге білезік бар осында комплектіде, және де сырға бар. Егер ұнаған болса, осылай комплект жасаласаңыздар болады өздеріңіз. Кейін уақыт өте осы сырға, және де білезік, және де шаш қыстырғыш заколка жасайтын болам тура осылай, осындай схемамен. Сол себепті күтіңіздер келесі видеоларды. Видеолар шыққан сайын мен астына осындай сілтемесін қалдырып отырамын. Неге осылай әдемі болып жасалып шыға келді біздің желбезектеріміз. Желбезекті осындай әдемі бізде осындай керемет жүзік пайда болды. Каналға жазылыңыздар, комментария жазыңыздар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.